Жаңалықтарым жалғастырамыз. Алматы облысында 231 адам баспанасынан айырылуы мүмкін. Себебі Белбұлақтағы олар үй тұрғызған аумақты жердің пайдалануы мен қорғалуын бақылайтын облыстық басқарма заңсыз деп танып отыр. Жұрт біразы 6 сотық телімін жиған ақшасына сатып алса, өзгелері бөліп төлеп жүр. Ал тұрғындарға тиесілі жер актісін Әділет министрлігі заңды деп танып, тіркеуден өткізген. Тараптардың уәжін Әсем Қабылбек тыңдап қайтты. Әлі стройка аяқталмаған, осы жер мәселесі бойынша шушыққаннан кейін мен үлкен үйді салуды тоқтатып қойдым. Тимур Жапаров 6 сотық жерді 2,5 миллион теңгеге сатып алып, монша, қойма мен жаздық асхана салған. Ол құрылыс қызған сәтте соттан шақырту келгенін айтып қынжылады. Осыған дейін онда неге алдын ала айтпаған, мысалы мемлекеттік шенеуніктер, неге алдын ала бәрін қадағаламаған, өйткені госак дұрыс емес болатындай жағдайда бізге алдын ала айтса, біз салмайтындай едік, сатып алмайтындай едік қой. Қаншама 240 адам далада қалама сонда. Белбұлақта үй тұрғызғандардың барлығы Юпитер Далекс компаниясы арқылы жер теліміне қол жеткізген. Яғни суы жарығы тартылып, жол салынған жерді көргенде қуандық дейді. Кейбірі жердің ақысын әлі де бөліп төлеп жүр. Біз жерді басып алған жоқпыз. Біреулер қолма-қол ақшасын төлеп, телімдерді сатып алды. Енді біреулер әлі бөліп төлеп жүр. Мұндағы жұрт мемлекетке алақан жайып отырған жоқ. Біздің талабымыз өз күшімізбен тұрғызған баспананы өзімізге қалдырсын. Жазда қоныс тойын тойлағандардың қуанышы көпке созылмады. Жауапты басқарма тексеру жүргізіп, Талғар аудандық әкімдігінің заңсыздыққа барғанын анықтады. Яғни 18 гектар аумақтағы шаруа қожалығына арналған жерлерді бағбандық деп өзгерткен. Аталған жер учаскесінің нысаналы мақсаты шаруа қожалығын жүргізуден бағбандық құрылысын жүргізуге ауыстырылған. Және аталған жер учаскесі 231 жер учаскеге бөлшектелген. Алайда жер кодексінің 97-ші бабына сәйкес ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер ерекше қорғалуға жатады. Оларды нысаналы мақсатын өзгертуге тыйым салынады. Жер кодексіндегі аталған талаптар былтырдан бастап қолданысқа енді. Тұрғындар мен басқарма өкілдерінің талабы енді сотта қаралуда. Тұрғындар азаматтық сотта жеңіліп, бір күнде далада қалудан қорқады. Себебі көбі құрылыс материалдарына қол жеткізу үшін банктен несие алған, өзгесі қаладағы пәтерін сатып, осы жерден баспана тұрғызыпты. Әсем Қабылбек, Мұрат Шынасылов, КТК, Алматы облысынан.